Шерхан. Екінші татамиде жеңіске Нұрмұхамбет жетті, жас батыр. Нұрманбет. Татамиге шақырылады Асқарбек, Атырау қаласы, Сәрсенбай, Тұрар Жолдыбай. Дайындалып тұрсын. Тынышев, Жаңаөзен, Дженгазиев, Сұңқар спорт клубы. Үшінші татамиде жеңіске Чубаева жетті, жас батыр. Үшінші орынға ие болды. Татамиге шақырылады 63 келі. Сәрсенбай, жас батыр, Сапарғалиева, Атырау облысы. Дайындалып тұрсын. Аманжол, Атырау облысы, Бөлекбаева, Сұңқар спорт клубы. Төреші Аслан Жалелов. Орныңызға келіңіз. До конца. Төреші Жалелов Аслан. Үшінші татами, орныңызға келіңіз. Шерхан, асықпа, асықпа. До конца. Үшінші татамиде жеңіске Сапарғалиева жетті, Атырау облысы. Ақтық айқасына жолдама алды. Татамиге шақырылады Аманжол, Атырау облысы, Бөлекбаева, Сұңқар спорт клубы. Сәрсенбай үшінші орынға ие болды. Осы кездесуден кейін дайындалсын үшінші татамиге. 70 келіден жоғары салмақ. Қасан, Түпқараған, Теңгербай, Жаңаөзен. Бірінші татамиде жеңіске Сақымжан жетті, Ақшұқыр. Бірінші татамиге шақырылады Қуанышұлы, Сұңқар, Ғайниден, Атырау қаласы. Дайындалсын Тағанов, Жаңаөзен қаласы, Оспайұлы, Сұңқар дайындалсын. Былай қарай оны көрсін. Былай бір түрлі көрсетті. Кім? Шерхан ба? Ана. Көкте Дидархан болса болады ма? Көкте Дидархан.